Бүгінен бастап жәрдемақы мен зейнетақы көлемі өсті. Атап айтқанда, жұмыс өтілі жоғары зейнеткерлер үшін базалық төлем 13 000 теңгеге артты. Бұған дейін барлық азаматтар біркелікі, яғни 15 274 теңге зейнетақы алып отырды. Сондай-ақ 8 және одан көп баласы бар отбасылардың жәрдемақысы ұлғайды. Әр бүлдіршін үшін 4 айлық есепті көрсеткіш көлемінде төлем беріледі. Бұдан бөлек, бүгіннен бастап 2018 жылы құрылған өтемақы қорынан зардап шеккендерге қолдау көрсетіледі. Бұл бір жолғы төлем түрінде 30-дан 50 айлық есепті көрсеткіш мөлшерінде төленеді. Оны зорлық-зомбылықтың, адам саудасының және азаптау құрбандары, қылмыс кезінде ауыр жарақат алғандар талап ете алады.